Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Қазақстандағы жалғыз эко-мешіт өзінің ерекше сәулетімен көзге түседі. Ол Ырыскелді қажы мешіті. Ол Есіл өзенінің оң жағалауында Серкебаев көшесі 2-де орналасқан. Ғимарат мешітін классикалық формасынан айтарлықта ерекшеленетін күрделі пішінге ие. Оның қабырғалары күмбезбен жалғанған үшбұрышты жапырақшалардан тұрады. Мешіттің сыртқы түрі төңкерілген лотос гүліне ұқсайды. Қасиетті қауырсын түріндегі мұнара, қалам, араб жазуында қолданылатын қамыс өзегі. Оның биіктігі 43,5 метр. Мешіт 2018 жылы ашылды. Оның сыйымдылығы 750 адам, ал ғимараттың биіктігі 26 метр. Ғимаратқа кіре берісте келушілердің көз алдында бірдей әсем дизайн шешімдері пайда болады. Мешіттің іші ақ және кілегей реңктерінде және үлкен терезелердің арқасында ерекше жарық. Ішкі кеңістік киіз үй түрінде жасалған. Күмбездің айналасында Алланың 99 есімі жазылған. Айтпақшы, кіре берісте намаз уақыты көрсетілген қабылдау орыны орналасқан. Мешітте болған кезде жан тыныштығы пайда болатынын атап өткім келеді. Екінші деңгейде әйелдердің дұға ету аймағы орналасқан. Сондай-ақ оқу сабақтарын өткізуге арналған орын бар. Бірінші қабатта Құран оқу бөлмесі орналасқан. Айтпақшы, мешітте бай кітапхана қоры бар. Намаз оқу ережелері. Мешітте ерлер мен әйелдерге арналған дәретхана қарастырылған. Мешіттің терезелерінен Есіл өзенінің жағалауына тамаша көрініс ашылады. Ең бастысы мешіттің бірегейлігі бұл толық энергетикалық автономия, яғни ғимарат іргеліс аумақта орналасқан 800-ге жуық күн панельдерімен қамтамасыз етілген. Осылайша қосымша энергия көздері, яғни жасыл технологиялар, мешіттің функционалдығын қолдайды. Сонымен қатар, мешіт өндірілетін энергияның бір бөлігін ғана тұтынады, ал оның артық мөлшері қалалық желілерге кетеді. Күн панельдерінің доғаларының астында шағын саябақ аймағы орналасқан. Мешіттің екі жағында да үлкен автотұрақ бар. Осы орайда біз өз шолуымызды Астананың тағы бір әдемі мешітімен аяқтаймыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.